Ал таразда конституцияның 20 жылдығымен білім күні қарсаңында жаңа балабақша балғындарға есігін айқара ашты. 280 орындық мектепке дейінгі мекеме заман талабына сай тамаша жабдықталған. Сәні мен сәулеті келіскен балабақшада енді балғындар тәлім тәрбиемен қатар бастапқы білімге де қол жеткізе алады. Жаңадан бой көтерген балабақшада 10-нан астам топ жұмыс істейді. Әр топ 25 балаға шақталған. Мұнда бүлдіршіндер 2 жастан бастап қабылданады. Кең сарайда еңселі ыстық ұя балғындар үшін ыңғайлы. Музыка залы, медициналық әдістемелік кабинеттер тоқтаусыз жұмыс істейді. Ал бала тәрбиесіне білікті тәрбиешілер мен психолог логопед мамандар жауап береді. Немеремді осы мына балабақшаға әкеп тұрмын. Сондай қуаныштымыз, ата-анамыз бәрі қуанып жатырмыз, бала-шағамызбен келіп тұрмыз осы жерге. Рахмет. Осы бұрын айдала осы жерде ешқандай да садик еш нәрсеміз жоқ еді. Міне бүгін балдарымыз міне қуанышты сондай көріп тұрсыздар. Қандай қуаныш гүл-гүл жайнап балдарымыз отырған. Еркеназ балабақшасының құрылысына 472 миллион теңге қаражат жұмсалған. Бүлдіршіндерге арналған мекеме балапан бағдарламасы бойынша салыныпты. Жалпы Жамбыл облысында 411 балабақша жұмыс істейді. Онда 42 мыңнан астам сәби тәрбиеленуде. Дегенмен балабақша кезегінде тұрғандар жоқ емес. Тек Тараз қаласының өзінде кезекте тұрған балалар саны 20 мыңнан асып жығылады. Тараз қаласы бойынша ең күрделі мәселе болғаннан кейін халықтың көбісі 3-3% осы облыстың орталығы шоғырланғаннан кейін бір айдан кейін тағы да қазан айында арай алқабында дәл осындай 280 орындық балабақша берілетін болады. Облыста мектепке дейінгі мекемелерде тәрбие алып жатқан балалардың саны жылдағы қарағанда айтарлықтай өскен. Бүгінгі күні 1 мен 3 жастағы балғындарды балабақшамен қамту 51,2%-ға жетсе, 3 мен 6 жас аралығындағылары 72,3%-ға өсіп отыр. Руслан Бақытбекұлы, Рауан Байгенже, Ахан Әбілқайыр, Тараз, 24 KZ.